Рахмет, Шалғай аудандардағы ахуалға зер салайық. Дәл ғазыр бізбен байланысқа Жәнібек аудандық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Мұстахым Ғабдысалиев шығып тұр. Тыңдайық. Жәнібек ауданы бойынша бір аумақтық 19 учаскелік сайлау комиссиялар өз жұмыстарын бастады. Комиссиялардың жұмысына 112 адам тартылған. Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауына аудан бойынша қатысушы сайлаушылардың саны 9659 адам. Тұрғындардың сайлауға қатысуында аса белсенділік байқалады. Сағат 12:30-ға жалпы қатысушылардың 62.7% немесе 6108 адам учаскелерге келіп, өз дауыстарын беріп үлгерді. Сайлау процесіне қоғамдық бірлестіктен 41 өкіл, бұқаралық ақпарат құралдарынан 3 өкіл қатынасуда. Жәнібек аудандық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Мұстахим Кенжебайұлы Қабдысалиев.